италияның екі аймағында автономия жөнінде референдум өтіп жатыр ломбардия мен венеция рим үкметінен қаржылық тұрғыда тәуелсіздік алып жаңа мәртебеге ие болғысы келеді дегенмен екі аймақ қалқының италия құрамынан шығу туралы ойлары жоқ жалпы плебесетті дауыс беруге 12 миллиондай адам келу тиіс сарапшылардың айтуынша бұл референдумның нақты күші жоқ бірақ орталық үкіметпен келісі жүргізу барысында оның қорытындысы назарға алынбақ венеция мен ломбардия автономы автономия мәртебесіне қол жеткізсе орталық бюджетке кететін салық мөлшері екесе қысқарып қаражат өз аймақтарын дамытуға жұмсалады